Қас кірпікті өсіргің келе ме? Онда былай істейсің. Доктор менің майы бар менде. Мұнда витаминный состав, мощный майлар. Бұны аласында жағып отырасың. Мынандай кесечкасы бар. Таңертең кешке жағып отырасың. Енді өсе береді. Дополнительно бұл сенде организмде өсу слабый болуы мүмкін. Өйткені сен организмде мысалы бұның волоконның барлығы, мысалы қас кірпіктің кератин, цинк, D3, сол сияқты селен керек. Солар постоянно ішіп отыруың керек те, бұл универсальный витамин. Организмде жоқ болатын болса, саған вызывать ету қиын болады. Кейбіреулер жазып жатады, Алмат мырза күшті өсті. Кейбіреулер болады, Алмат мырза медленно өсіп жатыр, ақырын жұқа болып жатыр деп. Өйткені сенің организм витамин жоқ, витаминдермен бірге ішесің. Просто витамин сендер организм вообще ішпейсіңдер ме, соншалықты өздерін күтпейсіңдер ме? Просто осын жағып отырасыңдар, қас кірпіктеріне, мысалы. И все. Қас кірпіктерін жағасыңдар, дополнительный витаминдерін ішесіңдер, и все. Ал медленно, мысалы, бұл бір жарым жылдай жағып отырасыңдар, и все. Медленно өсетін болса, сол причинасы сонда организм витаминдер жоқ қолы, вызывать ет қалай шығады ол? Сен мысалы алманы өскенін қалайсың, көп өскен қарайды, ешқандай удобрение, ешқандай витамин состав, ешқандай суармасаң, ол өсу слабый болады ғой. Ұқтыңдар ғой. Ол қанша егіп қойғанмен толқы жоқ. Бұл майды витаминдерді қалай аласыңдар? Қазір менде витамин өзімнен цинк, D3, селен бар, повышенный дозировка витаминдер, организм усвоение мықты бұнда. Бұларды қалай аласыңдар? Плюс 7-705-664-25-57 WhatsApp-қа жазып аласыңдар. Аккаунтында номер тұр, WhatsApp номер. Ешкім өссаңдар WhatsApp номер шығады. Қас кірпіктерінде өсіргім келеді дейтін адамдар болса, жаз кетіңдер, иттің жүнін жабыстыра бермей. Өздерінкен естественно қалындатсаңдар болады. Но енді медленно өсіп жататын болса, причинасы сонда витаминдер организмде жоқ деген сөз. Витаминдер толтырау керек организмге.